Мейірбек, ергезе күшке дейін дейді енді. Е, бұл құлебі тұлайыцы демекші. Е, бірақ енді келесі маусымға шақырсақ келесің ба? Жоқ шақ кел... Енді ұят тұп көтетін шар келесі маусымға қатысам. Бірақ мүмкін дейсің. Жоқ, негізімен байқағаным білесі ба шақкенімізді, мен өзім бақытты болмасам да, басқа адамдардың татуласуына көмектесетікем. Жаңа байқап отырмын, кім шықса да Камиламен әрбек шығады. Арасында мен жүрем дейсің ғой. Сол ғой, негізімен сол тағдарыма жазылған сол шығар. Басқаларды бақытты ету. Соның жалпы сол. Қалаулымның Купидоны. Е, мүмкін үшінші маусымға да сол миссиямен де келетін. Мүмкін мәселе сонда шығар, сен өз өмірің емес, басқалардың өміріне араласам деп өзіңді. Жоқ, араласқанда андай барлықтан бақытты болған қалаймын да. Аха. Бірақ өзімнің бақытымды кездестіре алмай жүрмін сол себепті. Онда былай келсекші, егер Мейірбек жұп тапса, бәріміз бақытты боламыз ғой, иә? Сөйтіп дос. Бәрін бақытты қылудың бірақ қана жолы бар. Сен қазір бұл жерде үйреніп кетсең, айтайын ба, қаншама көрермен бақытты болады. Бүкіл Қазақстан бақытқа бөленеді. Сондықтан енді еркезек үшке дейін үміткерді қарсы алуға дайынсың ба? Иә, әрине. Сен енді ұмытқан жоқ шығарсың енді, жақында ғана шығар. Жоқ, кеткенімен негізі 4-5 ай қалды. Әлі қатты ұмыта қойған жоқ. Шақырайық ендеше, келсін үміткер. Келіңіз. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Осындамын. Есіміңіз? Ақмарал. Ақмарал? Иә. Yeah. Аха, жасыңыз қаншада? 23-те. 23-те? Мхм. Немен айналысасыз, қайдан келдіңіз? Алматы қаласынанмын. Қазіргі сәтте салонда жұмыс істеймін, тырнақ бояймын. Тырнақ бояйсыз? Иә. Yeah. Түсінікті. Неге Мейірбек? Қарапайымдылығымен ұнады және бала жанды екен байқадым. Бала жанды? Иә. Yeah. Иә, yeah, Мейірбектің айтқан сөзі бар, мен балалар үйінен бала асырап алғым келеді деп. Сіз сондай бос мәселеге қалай қарайсыз? Ойланып көруге болады негізінде. Негізі сізде ондай ниетіңіз бар? Қарсы емеспін, иә. Түсінікті. Сізді көрген сияқтымын бір жерден? Иә, yeah, негізі бұрын келген болатын. А, сіз бұрын үміткер болып келдіңіз, иә, бізге? Иә. Екінші маусымға дейін. Екінші маусымда парасатқа келген болатын. Кімге? Парасатқа. А, бәсе қайдан көрдім деп, иә, иә, шынымен де. Енді Мейірбекке келіп отырсыз. Иә. Yeah. Парасат пен Мейірбектің арасында қандай ұқсастықтар бар? Ұқсастық бар деп айта алмаймын. Парасатпен бір-бірімізге келіспегендіктен мүлдем сөйлеспейміз, сондықтан кездеспедік деп айтсам болады. Түсінікті. Ендеше Мейірбек қазір сұрағын қоюға дайын. Әбден міне дайындалып отыр сұрақтарын. Дайынсың ба? Ендеше жарнамадан кейін сұрақ қой, жарай ма? Ал, құрметті көрермен, біз жарнамадан кейін ораламыз. Әне, біздің Мейірбекке үміткер келді, үміткерін қарсы алды. Сұрақ қоюға дайын отыр, иә? Ал ендеше баста өзің. Ақмарал, қош келдіңіз. Қош көрдік. Ең алдымен мен таңдап келгеніңізге рахмет. Ең бірінші сұрағым, жалпы ата-анаңыз білеме сіздің қалаулымға парасаттан кейін жалпы сұрандыңыз ба жалпы ата-анаңыздан? Иә, анам біледі, ескерттім. Ал парасатпен не себепті болмай қалды жалпы қарым-қатынастарыңыз? Білмеймін, бір-бірімізге келіспедік негізінде. Мүлде әртүрлі адам болып шықтық. Қанша уақыт болды таныстықтарың? Бір кездесу болды, сосын келесі күні жоқ деп айтып болды. Түсінікті. Өзіңіз жайлы қысқаша айтып кетсеңіз, руыңыз қай жақтың тумасы сіз? Руым Жағалбайлы, кіші жүз. Өзім Алматыданмын. Қазіргі сәтте салонда жұмыс істеймін. Отбасында екі баламыз, үлкені мен балам. Сіздің кейін ініңіз? Иә, yeah, інім бар, мектепте оқиды. Ал хоббиіңіз қандай жалпы? Бос уақытыңызда немен айналысқанды ұнатасыз? Бос уақытында фитнесқа барамын, кітаптар оқимын, психологиялық. Достармен қыдырамын. Ал қандай жерде демалғанды ұнатасыз? Ғимаратта ма, табиғатта ма? Иә, Камиланың сұрағы бар ғой. Ғимаратта көбінесе. Ғимаратта. Иә, yeah, жазды кездері болады. Камила табылды, ғимаратта дейді. Ау, сұрақ қойса болам, Камила, ғимарат деген ол нені білдіреді жалпы? Не ол ғимарат деген? Көбісінің көкейінде жүрген сұрақ қой негізі. Сұрайын, сұрайын, ұмытып кеттім.
Я негізі, біз енді, мен өзім архитектура факультетінде оқығандықтан, ғимарат деп енді көбірек айтамыз ғой, қазақша мысал үшін, балконды біз қылтима дейміз, сол сияқты сіздер дұрыс түсінбей жатқан шығарсыздар. Ғимарат деген ол осындай здание, здание, ол, например, бізге енді айтуға болмайды ғой, торговый центрлар, например, көбінесе адамдар киноға барған жақсы көреді, мейрамхана, тамақ жеген жақсы көреді, демалғанда. А кейбір адамдар далаға шығып, жаңағы табиғатта жүгіріп деген сияқты атқа мініп, тауға шығып деген сияқты. Вот сол бөлменің ішінде уақыт өткізсең, демек ғимаратта уақыт өткізіп жатырсың. Да, уже какой-то бір қораптың ішінде де. Негізі бір жыл көкейімде жүрген сұрақ болатын. Ғимарат дейді де, не екен, қандай ғимарат деп білмейтін ше, түсінбейтін соны. Ал 23 жасыңызға дейін басыңыздан ғашықтық сезімі өтті ме? Я мектеп кезінде болған. Ал ересек кезіңізде жалпы 20 жастан кейін. Сәкен, кедергі келтіріп жатқан жоқпыз ба? Есімде қалды. Ал ересек кезіңізде мысалы кәмелеттік жасқа толғаннан кейін енді болған жоқ па? Жоқ, мен негіз көбінесе жұмыс істедім. Және де ара қатынас құрғым келген жоқ ол жаста. Ақмарал, ал мысалы 20 жасыңызға дейін болашақ жарыма қоятын талап сізде пайда болды ма? Мысалы, мен болашақта жарым маған осын алып беру керек, немесе мен жұмыс жасауым керек, ата-анамен тұрмайым, немесе орамал тақпайым деген сияқты. Негізі, я өзім көз қарасым бар. Тұрмыс құрғанда ата-енемен тұруға қарсы емеспін. Және де өзім жұмыс істегім келеді тұрмыс құрсамда. Сол сән салонның жұмысын ары қарай алып кетесіз ба, немесе басқа салаға көшкіңіз келе ме? Я негізінде сол сферада дамығым келеді. Болашақта өз салонымды ашсам деген ойым бар. Ал кәсібіңіз қандай өзіңіздің оқыған? Жоғары оқу орнын бітірмедім, бірақ психология маманына түскен болатынмын. Не себепті оқи алмай қалдыңыз ары қарай? Мамандық ұнамады десем болады, және бір шетінен өз қалайсам екен. Біреуге тәуелді болғым келген жоқ. Болашақта жалғастыру ойыңызда бар ма? Негізі жоғарғы оқу орнына түсу ойым да бар. Сіз психология ұнамады, біреулердің мәселелерімен айналысқан келген жоқ дедіңіз, иә? Иә. Бұл енді Мейірбектің ең жақсы көретінісі. Ертең мысалы отбасылы болсаңыздар, сіздің мысалы үш балаңыз бар делік. Күйеуіңіз үнемі мысалы сіздердің мәселелеріңізді шешудің орнына достардың мәселелеріне араласып жүре берсе, сіз қарсы боласыз ба? Шақкеніңіз. Енді айтып көрем. Әркім өз өмірімен сүру керек дегендей. Ол иә иә жарайды жарайды дейді де, содан кейін мысалы Сымбат күйеуімен ұрысып қалса солардың қасында жүреді мысалы. Әлібек пен Камиланың арасында мысалы. Ондай болса психолог маманға бірге баратын шығармыз, келісіп. Екеуміз бірге психолог боламыз онда дейсің. Мен жаман психологқа баратын қабілет қасиетті ойламаймын. Әрқашанда басқа адамға көмек қолын созу. Негізі әрине отбасылы болғаннан кейін әрине біріншіден өзіңді отбасыңды ойлайсың ғой, ал басқаға көмектесу ол әр адамның міндеті деп ойлаймын. Жеке басым. Мүмкін, мүмкін. Үміткерді көргің келе ма? Иә, көргім. Ашамыз ба? Шымалдықты ашайық ендеше. Үміткерді көрдің. Ұнады ма қыз? Енді мен басқалар сияқты бір көргеннен ғашық бол дегенге сенбеймін. Сөйлесу керек, біраз әңгімелесу керек, мінезін байқап көрейін дейсің ғой. Ендеше дәл сәтті саған түсіп отыр екен, өйткені біздің бағдарламамыз құрметті көрермен өз мәресіне жетті. Уақытымыз бітті, ал таныстық жалғаса ма, жалғаспай ма, нәтижесі не болады, оны біз ертең сағат 12:00-де Евразия бірінші арнасында көреміз. Бүгінгі бағдарлама көңілдеріңізден шықты деген ойдамын, ертең 12:00-де Евразия бірінші арнасында жүздескенше. Сау болыңыздар.